қазақша контентті қолдап лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар алматы әуежайы Ығыжығы халық жаңа ғана мәскеуден ұшып келген әуе көлігінен түскендер арасында Сымайлы оқымысты да бар еді ол алматыдағы оқуын тауысқан соң көп жыл мәскеуде тұрды сонда оқыды тоқыды білім білігін молайтып елге оралған беті неге екенін қайдам оқымыстына ешкім қарсы ала қоймады тіпті оның келетінін туғандары да білмейтін секілді жасы қырыққа жақындаса да салт басты сабау қамшылы жүрген сымайыл қазірде жалғыз бір өзі сопиып әуежайдың кең залын кесіп өтеп қала жақ бетке шыққанда такси такси керек пе деген бейтаныс дауысқа жалт бұрылды бұрыла сала тура соны тосып тұрғандай әлгінің соңынан ере жөнелді көлікке мініп баратын жеріне тезірек жетіп қалмақ Жүрді көліп көлік жүйітке жөнелгенде жүргізуші иә жолыңыз болсын қайдан келесіз деді қазақша тіл қатып сымайыл болса оған бақжиып бір қарады да қазақша түсінбейтінін білдірді иығын қиқаң еткізген таксист е анау болдың ғой дегендей үнсіз қалды туған жердің топырағы да тау тасы да ыстық деуші еді оқымысты соны қаншалықты сезінгенін кем білсін әйтеуір келгеннен бері көңілі алабұртып алматыны жатырқап жүрді тіпте осында оралғанына қуанғаны да опынғаны да белгісіз көңілі күпте уақыт озған сайын жан дүниесін жайлаған осы бір жұмбақ жайдан ол арыл алмады туған қаласы да оған еміреніп тұрмағандай бұрынғы жоқ, енде алматы жоқ енді алматы қайда барсаң жайма базар және базардың бәрі кілең қазақтар бұлардың қайдан ағылып келіп жатқанына аң таң сондай күндердің берінде орталықта жүріп жатқан әлдебір мәшһүр ақынның кешіне тап болғаны соны көргенде ақ жүрегіндегі түйткілдің беті ашылып жанын мазалаған тосын жайттың сырын анық аңарды ақынның кеші шаһардағы хан сарайындай ғимаратта өтті зал тол адам олардың қазақша көсіле сөйлегенін көрген смайыл жанпәре састы жүрегі алқынып жерге енердей ұялды баяғы артта қалған жабайы қазақ тілінде бұлардың не деп жатқаны беймәлім бір кереметі әлгі ақын жыр оқыған сайын тыңдарманның көздері жарқылдап ұшқын атып ешкімді елер емес не деген надан әлі түк өзгермепті ау деді смайыл жыны келіп өркениетті елдерге бұл тіл мүлде керек емес не техникаға не медицинаға жарамайтын мал соңында жүрген қойшы қолаңның тілін әлі ұялмай дәріптеп жүргендері қалай деп өзінше құрысып тырысып есікті іздеп залдан безе қашты содан үйге келе сала қаламға жармасты түніменен талмай отырып ақ қағазды армансыз адақтады қамал бұзардай қақыратып жазды алматыдан айырлып айырылып қалғанын зарын кеудесін кернеген ызасын қапалана төкті қыза қыза сендердің тілдерің еш уақытта да мемлекеттік тіл болмайды өздерің сияқты өргенет шаңына көмілгендердің отбасынан арыға аспайды деп кесіп пішіп келеме жетті сөзінің соңында мәмбеттер деді ол сендерді 32-37 жылдары аз өлтірген вас мало мочли әлі рулық деңгейдена деп сілтеді дерсің смайыл сондағы қырына алғаны сөгіп жатқаны өзінің туған халқы оның тілінде жерден алып жерге салды ертеңгісін тұра сала ресми тілінде шығатын үлкен газеттің біріне әлгі жазғанын жанығып жеткізді онда отырған басылым басшысы смайылдың мақаласын оқығанда жерден жеті қоян тапқандай қуанып мұның әлгі сүрепетсіз сөздерін қырнап сырлап жалалы мақаланы газеттің жарты бетіне жариялады да жіберді ішінен үрет соқ деп мұртынан бір жымиып қойды сол күні алматының күні бұлттанып сіркіреп жауған жаңбырдың соңы ақ жауынға ұласты сымайылдың анасы нұрбике әдеттегідей үйде жалғыз еді ашық терезеден тысқа көз тастап сіркіреген жаңбырдың дыбысына құлақ тосып ой үстінде отырған соңғы уақыттарда кейуананың денсаулығы сыр беріп жүріп тұрудың өзі мұңға айналған тұрмыстағы қыздары маңында бұда болса көңілге медет жалғыз ұлы мәскеуден оралғалы анасына әлі келмегенді. Нұрбекенің де есіл дерті сол сымайылжан бүгін келіп қалар ертең келіп қалар деп көңілі алабұртып алаң салаң осы кезде телефон безілдеді Смайыл шығар телефондап жатқан келейін деген ғой қарағым ай» деп тырып тырып басып тұқаға құлағын тосқан сөйтсе әлдебір бейтаныс әйел бүгінгі газетте сіздің оқымысты ұлыңыздың өз ұлтына топырақ шашқан мақаласы жүр газетті поштаңызға салып қойдым алып оқыңыз балам дардай оқымысты деуші едіңіз тұлыпқа мөңіреген сорыла. көр енді ол нағыз сұмырай деді бейтаныс әйел шаптығып мұны естіген қарт ананың денесі түршігіп қолы басы дірілдеп кетті әуелгіде ол не істерін білмей дағдарды сонсоң аяғындағы тәбішкесін ауыстырмастан жауынды күнді елемей далаға асықты газетті поштаңызға салып қойдым деген сөз ғана оны сыртқа ала жөнелген үйге қайта кірген кейуана баласының мақаласын оқып көп уақытқа дейін былай болды менің балам бұлай демесе керек еді деп өз көзіне өзі сенер сенбесін білмей ауыр әрі азапты ойға батты ақыры баласына телефон шалды мән жайды өз аузынан естімек сұмырай анасының даусын естіген бетте ой мамаша жағдайың қалай барып шығуға қол тимей жатыр мен алматаға жола оралдым асықпай келемін ғой бір төтен жұмыс киіп кетті деп шұбырта бергенде анасы оның сөзін бөліп сымайыл балам есенсің бе қарағым сен келеттеп деп екі көзім төрт болып жолыңды тосып отырғанда мына сұмдығым деп кемсеңдеп даусы шақтанып кеткен не боп қалды мамаша айтсаңшы мына газеттен бір мақала оқып отырмын астында сенің ат жөнің жазылған шыныңды айтшы бұны сен жазбаған шығарсың сен емессің ғой солай ма ой мамаша ана мәмбеттер туралы мақаланы айтасың ба әрине мен жаздым маған достарым мықты жазылған деп мақтап жатыр сізге ұнады ма мына сөзді естіген нұрбекенің аузына сөз түспей тұтығып қалды алло алло мама уайымдама ертең келемін балам мені тыңда әлгіде бір әйел сенің мақалаң туралы телефоннан маған былай деді естіп тұрсың ба иә иә естіп тұрмын айта бер не дейді ол тыңда деді кейуана даусы қатайып сенің ұлың сұмырай деді сені айтып тұр ол сұмырай деп өз ұлтына топырақ шашып қаралап жатыр ұл таптым деп жүрсің ғой ондай ұлдың барынан жоғы деді мұны естігенше өлгенім артық еді сені оқыған тоқыған ел жұртына тұлға болат деп жүрсем осындай қасиетсіз іске барғаның қалай атаң естемес халқының айтулы азаматы еді отыз нің құрбаны болып түрменің азабын көріп ғұмырын өксікпен өткізген ұлтым деп у жан еді немересінің мына сорақысын көрсе не дер еді қарағым ау атаңның аруағын сыйласаң етті анасының үні қарлығып ухһлеп әрі қарай сөйлей алмай қалған сол күні талай азаматтар дүрлігіп іштен шыққан жау жаман мынау нағыз сұмыра екен десті зиялылар болса бұл жігітті шақырып сөйлесейік түсіндірейік жаман атаның баласы емес атақты естемес елеуовтің ұрпағы жастықпен қателескен шығар адасқан болар ақылға келтірейік дескен ол екі арада намысқой жастар жиналып ұлтты қорлап ел арасына әрткі салды деп мақала авторын сотқа берді бірақ сұмырайдың олармен ісі болған жоқ ол енді қазақ тілін іске алғысыз етудің қаракетіне кірскен. таптым деді тағы да бір сойқанның құлағын қылтитқан сұмырай бұлардың еш уақытта жазуы болмаған әлі күнге кирилдің әліпбиіне мінгесіп жүр пе айтпақшы жақында мәскеуде тұратын әлдебір сығақшы бұлай депті қазақстанға барғанда орысша жазылған жарнамаларға көзім түсті қызықты қара әлгіні жатып оқимын тұр оқимын түсінбеймін өзіміздің кирилл қартмен жылған. сөйтсем қазақша сөздер екен мұны еш уақытта білген емеспін деп кереметке кенелгендей елді күлкіге жығады оның келемеждеп отырғаны қазақтың төл әліпбиінің жоқтығы міне осындай маңызды деректерді таптырмас дәйектерді тізбелеп тағы бір мақала жазуым керек деп түйді ол сөйткенше болған жоқ соттан шақырту қағазы келді ал сұмырайға сот жоқ дерсің шақырту қағазын умаждап қоқысқа лақтырған ол сотқа бергенді мен сендерге көрсетейін тіл надан деп жазып жатқан мақаласын асығы аяқтап әлгі беделді басылымның басшысымен тілдесті өзіне жасап жатқан қысымға төзе алмайтынын айтып сала құлаш қол жазбасын ертесіне редакцияға жеткізді газет редакторы мұның жазғанын бас алмай оқып шықты сонсоң бұған таңырқай қарап біраз отырды нағыз сұмырай деді ішінен мұндай сұмырайды пайдалануымыз керек мұны құдайдың өзі айдап келіп отыр ғой содан кейін темекісін тұтатып ойлы жүзін бұған тағы да бұрды бұның көлдей бетінен таңқиған танауынан бірдеңе іздегендей ұзақ үңілді үлкен ортадан келгеніңіз көрініп тұр деді мұның біраз жыл мәскелде оқығанын тұспалдап астына көпшік қоя қулана сөйлеген ол рухы биік адамдар ғана тобырлық санаға сыя бермейтін осындай өрісі кең ойларды өткір пікірлерді қазып айтады мақалаңыз маған бек қатты ұнады деді сұмырайды тағы аз мақтады сөйлеген сайын темекісінің күлін күлсалғышқа шертіп түсіріп бүгінгі қазақ жазушыларынан кімдерді оқисыз деп тағы бір сұрқия сұрақтың құлағын қылт сұмырай да сөзден сүрінбеді әлем мойындаған мұхтар әуезовті аузына алды артынша тағы қайсысы бар еді деп тосылды іле орыс тілінде жазатын аты белгілі қазақ ақын жазушылардың бірі екеуінің атын атады маған осылар ұнайды бұрынғы классиктер кетіп олардың ізін басады дегендердің қарасына көңіл орта қалам ұстағандардың көбінің халтура деді. екеуі ұзақ сөйлесті газет басшысы алдағы уақытта да осындай мақалалардың жазылғанын мақұл көретінін білдірді оның иісін сұмырай да сезді екеуі бірін бірі оғып, қол алысып тарасты апта келгенде сұмырайдың мақаласы жарық көріп ел іші тағы да толқып кетті оның бұл жолғы әуені қазақ тілін келешегі жоқ Мешел, ал оқырман болса уақыт тамырын дүп басатын жазарманға мұқтаж баласының мына масқарасын естіген нұрбике бұл жолы есеңгіреп қалды туған ұлы тоғыз ай көтеріп жарық дүниеге әкелген тұла бойы тұңғышы ауыр ойдан сансыраған шешесі бұл шоқынып кетті ме әлде біреулер зорлап осылай айтқызып жатыр деп баласының буынсыз жерге пышақ ұрған әрекетін түсініп болар емес айыбы туған тілін білмей өсті демесең әке шешесі зәу заты қазақ бола Апырай ә деді ол кенеттен әлде бір құрбысының тұқым тұяғының қазақ болғаны түк емес егер адам ана тілінен мақұрым өссе оны мәңгүрттей бердеген бер деген сөзі ойына оралып санасын солық еткізгендей осып өткені сол екен көңілі іркіттей еріді Ата салашым деп ақ ұрған адам еді енді не болды деп кемпір байғұс қарадай финалды. келесі күні нұрбике баласына тағы да телефон соқты бұл жолы анасының дау өткендегідей емес қарлығып баяу естілді қарағым деді ол жазатын тақырып айтатын сөз таусылды ма саған Қазақтан нең бар қазақты сен жаратқан жоқсың халықтан үлкен емессің қарайған елді ғайбаттағаның қалай шырағым ау ой мама сен тағы бастадың ба ойсаңшы енді бұл менің өз пікірім ондай ешкімнің шаруасы жоқ қарағым балам сен өзің сөз ұғудан қалған екенсің мен саған соңғы рет айтайын Алтыңдадық, не айтасың сен не істесең де өз еркің өз билігің өзіңде шоқынасың ба шүршіт боласың ба еркің білсін қарағым тек қазақты қазақтың тілін бәлен түген дегеніңді доғар ұлтқа да оның ұлдарына да тиіспеші мүбәда ақ сүтімді кешпеймін Осына ұқ деді ол жалғыз сенің ұлтың емес менің де ұлтым жоқ сенде ұлт жоқ секілді сені мына ел сұмырай деп атап кетті соны білесің бе соны есту маған қаншалықты ауыр екенін ұғасың ба қарағым ау мен сенің туған анаңның ғой сөз ұқпағаның қалай ана мен баланың әңгімесі осылай аяқталды сұмырай болса қартайған шешесінің сөзін алжыдыға балады бәрібір түсінбейді деді жасы ұлғайған анасының денсаулығы да болмай құр жүреді. жүр баласымен болған әңгімеден соң мөл жатып қалды кәрі жанары суланып кеудесіне өксік тығылды есіне дүниеден ерте озған күйеуі оралды баланы дұрыс тәрбиелемедің деп мұны жазған секілді мен неден жаза бастым бұл неге бұлай болды деген жауапсыз сұрақтар жан жағынан қамалап жанын азапқа салуда өз ұлтына топырақ шашқан баласының кісі әпірісін кеше алмаған Нұрбеке ұзамай дүние салды қыздары дереу ағаларына хабарлап тез жетуін сұрады түн жарымда суыт хабарды естіген сұмырай анасының үйіне шұғыл келді пәниден бақиға озған марқұм сұп -сұр болып өзінің күндегі жұмсақ төсегінде шалқасынан жатыр екен бетін көлегейлеп қойыпты тек астыңғы иегі салбырап марқұмның аузы аңқайып ашылып қалған бұндайды бұрын соңды көрмеген сұмырайдың өлікке қарауға жүрегі дауаламай анасының бетін тез жауып теріс айналды екі үш баланың шешесі атанған қыздары да өлікті жөнелтудің мән жайынан бейхабар екен екі қыздың бар сенгені ағалары бір басына білім білігі жететін үлкен азамат сол не айтса соны істеуге бейіл ағалары болса бұларға басу айтып түн ішінде не істейміз үйлеріне барып демалыңдар ертең де күн бар ғой дейді бір есептен онікі де дұрыс қалалы жерде жеті түнде кімді мазалаймыз деп қыздар да әрі сәрі анасының үйі қаланың орта тұсындағы биік үйдің екінші қабатында бір бөлмелі пәтер үшеуі қу ықтай бөлменің қай жеріне сыйғандай үйде балалар жалғыз еді күйеуім түнгі жұмыста әлі естіген жоқ деді үлкен қыз ағасына мән жайды баяндап екінші қарындасының да жолдасы қалада жоқ жұмыс бабымен жол жүріп кеткен болды мұны естіген сұмырай оларға таңертең хабар беріңдер жеті түнде мазаламайық ал қазір үйлеріңе қайтыңдар мен де үйіме барайын мұнда босқа отырмайық деді сымайыл олай етпеңіз сіз осында болыңыз анамыздың мәйтін есіз қалдырғанымыз жарамас деді үлкен қарындасы шыдамсыздана сөйлеп сұмырай неменеге отырамыз ертең де күн бар ғой таңертең келсек болмай ма деп сырғақтатып еді оған қарындастары көнбеді аналарын мына қалпында қалдырып кеткенді ыңғайсыз көрген олар смайылды екі жақтап әзер сұмырай келісуін келіскенімен мәйіттің қасында отыруға жүрегі дауаламай әлденеден тіксінуде онысын сездіргісі жоқ қыздар қайтқан соң ол да үйде көп отырмай далаға шығып кетті күндізгі қапырғыстықтың қызуы қайтып түнгі қоңыр саумал күні бойы ыстық шарпыған бетон қабырғаларды салқындатып тұрғандай сұмырай саумал түннің жібек самалын бетке алып түнгі қаланы шарлап бірсыпыра жүрді кері қайтып келе жатып ертең келісіп қойған жұмыстары бар еді соған дүгіт болғанын қарашы дейді іштей қынжылып осы оймен ол анасының үйіне қайта кірді келсе безілдеген телефон қолды аяққа тұрар емес сөйтсе үлкен қарындасы мұны қайда жүрсін деп іздеп жатыр екен босқа отырмай ертең кімдерге хабарлаймыз соның тізімін жасай бер деп бұған тапсырма берді түн сұмырайдың талайға дейін кірпігі айқаспады анасы шынымен дүниеден озды ма анадан бері анасына келмегені кәрі шешесінің жағдайын сұрамағаны ойына орала берген бүйтіп тез өлеттеп деп кім ойлаған ылғи телефонмен сөйлескені болмаса шешесін соңғы рет қашан көргені де есіне түспеді Ау-ау анасы жатқан ағаш төсекке қарап қояды бөлменің жарығы шақырайып тұрғаннан соң шамды өшіріп тастады өшіруін өшіргенмен елегізіп ұзақ жатты әйтеуір бір заматта көзі ілініп кеткен екен әлденеден сескеніп денесі түршігіп шырт ұйқыдан шошып оянғаны үйдің іші терезеден түскен айдың әлде сырттағы электр шамның жарығынан ба ала көлеңке тартып тұрды сұмырайдың бойын қорқыныш билеп денесі мұздап кетті анасы жатқан терезе тұсындағы ағаш төсекке көз қиығын салды неге қарады өзі де білмейді әуелгіде үйдіңші іші бұлдырағандай ештеңені байқай алмай жатқан кенет өлді деген анасы екі қолын жоғары көтеріп алақанын ашып саусақтарын созып жатқанын байқады тура солай көзінің қиығын аудармай қадала қараған сұмырайдың зәресі зәр түбіне кетті жатқан орнына біреу шегелеп тастағандай денесі сіресіп мойыны қарысып қалған өлген адам шешесі емес бұл секілді сұмырай дереу көзін тасқып жұма қойды сөйтсе қатерден құтылатындай сол мезет үйдің ішін көрдей тыныштық жаулады артынша иә yeah, иә yeah. шешесі жатқан ағаш төсек сықырлап анасы түрегеліп бұған қарай жүріп келе жатқандай аяқ басқаны еденнің сықыры бәрі бәрі ап анық естіліп тұр шешесінің екі қолын созып бұған бірте бірте жақындап келеді сұмырай жатқан орнына да тас болып қатып қалған бойын қорқынышты үрей билеген ол бар пәрменімен айғай салды бірақ тамағы қылқынып үні шығар емес сонсоң жандармен қашпақ болып тұра ұмтылғаны сол еді диваннан жерге күрс құлағаны сол бетте жанталаса атып тұрам дегенде шалынғаны да белгісіз әлдебір әлеуетті қол тура желкеден ұрғаны да белгісіз жер сүзе одан әрі сұмырайдың есі ауып бара жатты түнек түн сақсақ күліп бірте бірте алыстай берген көкжиекті таң кірпігі түртіп ашып ару қала тағы бір мазасыз күнді қарсы алып жатты аналарының үйіне күн шықпай келген қарындастар мен күйеу балалары сұмырайды дендей есі ауып жатқан жерінен әзер тұрғысты. шешелерінен өлідей ағаларынан тірідей айырылған ии қыздың есі шығып кетті енді қайтсын, сұмырай болса да алдарында жүрген ағалары ғой мәйітпен бірге түнемеу керек еді шошынған ғой сірә деді былайғы жұрт сол күннен бастап сұмырай кәдімгідей жынданып кетті көзі атыздай болып әрі өткен бері өткендердің бәріне аузын ашып көрсете берді қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсті бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық